Жаңа жылда жыл қортынсы жасалып, алға межелеген мақсаттар қойылады. Дүйім жұрт барлық жамандықты есіркеп, жақсылықты жарылқайды. Бүгін алматылықтар және қала қонақтары келе жатқан жаңа жылды республика алаңында тойлай алады. Алаңда дәстүрлі мерекелік концерт қойылады. Қазір онда дайындық қызу. Программе будет выступление. Алматылықтар мен қала қонақтарын қызықты концерттік бағдарлама күтіп тұр. Уина, Алдабай және тағы басқа эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді. Сахна жоғарғы деңгейде безендіріледі. Оның түрінде үлкен LCD монитор орналастырылады. Жаңа жыл отбасылық мереке. Жұрттың дені мерекені үйде, туыс тумаларының арасында қарсы алады. Ал кейбірі алаңда эстрада жұлдыздарының өнерлерін тамашалап, сахна төрінде орнатылатын LED экраннан елбасының құттықтау сөзін тыңдауға келмек. Біз мына республика алаңына жақын тұрғандықтан, жылда отбасымызбен келіп, концерттік бағдарламаларды тамашалаймыз. Сондай жақсы керемет өтеді. Специфика нашей работы состоит. Біз мына жаңа алаңда мерекелік сахна орнатып жатырмыз. Бұл біздің жұмысымыз. Сондықтан да біз мерекені әрдайым жұмыста өткіземіз. Келе жатқан жаңа жылды да осында қарсы аламыз. Я гость Алматы. Мен Алматы қонағымын. Украинадан келдім. Алғаш рет жаңа жылды сіздердің қалаларыңызда өткізбекпін. Міндетті түрде достарыммен бірге республика алаңына келіп концерт тамашалаймыз. Әрі мемлекет басшыларыңыздың құттықтауын тыңдаймыз. Мейрам көпшіліктің көңілінен шығып, барлығы жоғары деңгейде өту үшін жергілікті билік бәрін ойластырған. Елбасының құттықтау сөзінен кейін мерекені түнгі сағат 12-де берілетін отшашу безендіреді. Ал алаңда қоғамдық тәртіпті қадағалау үшін қалалық ішкі істер департаментінің 500 полиция қызметкерлері мен 300-ден аса ұлттық гвардияның әскери ұландары қызмет етеді. Қой жылы елімізге құт береке, молшылық әкелсін. Нәбира Алманова, Ескендір Тоғызбаев, Алматы телеарнасы.